Армыстар, құрметті біздің көрермендеріміз, қадірлі замандастар, мінекей тағы да бір қысқа ғана уақытты тауып, сіздермен тікелей эфирге қосылып отырған жайымыз бар. Қош келдіңіздер дейміз, қосылып үлгерген оқырмандарымызға, сауалдарыңызды бірден қоя берулеріңізге болады. Қысқа ғана эфирді сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруге арнаймыз. Және әрине қосымша 1-2 сұраққа да жауап беріп өтуге тырысамыз. Мынадай бір сұрақ бар екен, осыдан бастайын. Өте көп оқырманның жиі қоятын, бірақ қойса да қанбай жүретін сұрақтарының біреуі. Әлия, қош келдіңіз, бірақ бос келдіңіз, ау, осы шоу сіз. Сонымен көп қойылатын сұрақтардың бірі. Айнұр ханым, сәлеметсіз бе? Мен сіздің тікелей эфирлеріңізді бәрі болмасты көріп тұрамын. Сұрағым бар еді. Жуырда бір құмалақ шапайға барып едім. Ол кісі маған басыңды дуалапты деді. Оны аластау үшін біршама ақша сұрады. Бұл қаншалықты дұрыс және ондай нәрсе расымен болса, мешіт молдаларына барып дем салдыру арқылы жолаштылы аштырып жасауға бола ма дейді. Біріншіден, құмалақшы адам ешқандай жағдайда сіздің дуаңызды шешіп бере алмайды. Өйткені ол құмалақшы. Ол өзі шариғатқа қарсы іс-әрекет жасап, Аллаға серік қосып, Алладан бұрын сөйлеп, құмалақ ашып отырған адам. Ал енді дуа деген нәрсе, ол тек қана шариғатта бекітілген әдістермен, тек қана Құран аяттары арқылы, Құрандағы шипалы сүрелер арқылы дем салу арқылы ғана болатын дүние. Құмалақшы онымен айналса алмайды, ол оның қолынан келмейді. Сондықтан бұндай өтіріктерге сенудің керегі жоқ. Ал енді оны аластау үшін біршама ақша сұрады, бұл қаншалық дұрыс дейсіз? Егер сіз шынымен шариғат жолымен дем салып отырған, шынымен тура тек сол жолмен ғана жүріп отырған, өмірін соған арнап отырған, күн көрісі нәпақасы бәрі тек сол болып отырған, сол жолдағы дұрыс шынайы емшіге баратын болсаңыз, ол әрине міндетті түрде сізге белгілі бір ақыны сізден сұрауы қажет. Өйткені сіз оның қанша күн бойы ұйқыдан қалатын, сіз үшін қанша күн бойы сіздің болыңыздағы бүкіл жаматтармен алысатын, оның бәрін сізден суырып шығарып, өзінен өткізіп, қиналып, оқып, сағаттап жүріп, қиналып тазалайтын сіз оны білмейсіз. Сіз ол нәрсені ешқашан басыңыздан өткермегендіктен түсіне алмайсыз. Қаншама азаптар шегетін, оқудың өзіне қаншама қиындықтар көретін білмейсіз. Және ол адам, мен сөзің басында әдей айтып отырмын, егер соған өмірін арнап отырған адам болса деген нәрсені, егер оның күн көрісі сол адал кәсіппен күн көріп отырған адам болса, шариғат жолындағы адам болса, әрине ол адам міндетті түрде басқалар істің бағасын білмегендіктен өз бағасын қояды. Ал сіздің жағдайыңызда бірақ олай емес. Бұл адам ондай нәрсемен айналса алатын адам емес. Егер ол шариғаттың ш деген әріпін білетін болса, құмалақ ашып Аллаға серік қосып отырмас еді. Құмалақ ашқан адам сізді ешқашан дуадан арылта алмайды. Енді соңғы сұрағыңыз, мешіт молдаларына барып дем салдыру арқылы жолаштырып жасауға болам. Мешіт молдаларына барсаңыз, айтыңыз, 1 сағаттан 3 күн дем салып беріңіз деңіз. 1 сағаттан 3 күн. Және өзіне тән лайықты ақысын төлеңіз. Лайықты ақысын. Өйткені 1 сағаттап дем салу дегеніңіз адамды әбден сілеп шаршататын және оның жөн жосығын біліп салатын адам болса, өте көп рухани қуатты қажет ететін дүние. Сондай деңгейдегі адам болса, әрине жасап бере алады. Әуір пайдасы тиеді, өйткені ол Құран, ол Құдайдың сөзі. Адамның іс-әрекет арқылы емес, Құдайдың сөзі болғандықтан әсер етеді ол нәрсе. Әрине, егер ол ілімін білсе, шипа аяттарын біліп, шипа сүрелерін дұрыс қолданып, дұрыс оқып, өзінде қосымша рухани қуаты, яғни емшілік қасиеті бар адам болса, сонда ғана ол оны жасай алады. Яғни, ілімін білімін де білу керек, және емшілік қабілет қасиеті де болу керек. Жұмыстың ара-арасында ғана сұрақтарға жауап беріп отырмын. Мынау 100 рет жауап берген сұрағымыз, өмірден өткен адам суретін үйге іліп қоюға бола ма? Оны кейін бұрынғы эфирлерден қарай салыңыз. Алладан келген таза қасиетті қала білуге болады. Бұрынғы қасиетті ашу деген біздің эфиріміз тұр, сол жерден қарай салыңыз. Ары қарай. Жолжынекен сұрақтарыңыз көріп қалып айтып жатырмын ғой. Сурет арқылы қайтара ала ма? Жоқ, ешнәрсені де қайтара алмайды. Өтірік. Кімге құмалақ ашылмайды? Тірі жан баласына құмалақ ашылмайды. Сұрақтарға жауап беріп отырмын. Айнұр, рахмет. Жоғарыға қарай қазір. Көп рахмет. Жаудыр, көп рахмет. Қайырлы күн Айнұр апке, сізге Алла берекесін берсін, шаршамаңыз, біз сізді жақсы көреміз, Алла разы болсын сіздерге. Шымкент қаласында барсыздар ма? Толып жатыр емшілеріміз, тізімінің барлығы парақшамызда жарқырап тұр. Сұрақтарыңызға жоғарыдан, төменнен жоғарыға қарап келе жатырмыз. Көп рахмет, келе жатырмыз. Назерке, рахмет, сіз нағыз профессионалсыз дейді. Қош келдіңіз, бақыт. Қазір.
Сәлеметсіз бе, түркістандық, ой, бауыржан, не болды сізге өкпелеп, айдаладағы аруаққа өкпелеп. Сәлеметсіз бе, түркістандық Әбубәкір қара айтжанов сияқты ғұламалар, неге пір сияқты ғұламалар, неге пір болып деген екен, шәкірт тәрбиелеп, жолын жалғастырып, артынан із қалдырмады, өздерімен алып кеттіңдер. Жоқ, алып кеткен жоқ, бәрін де үйретіп кетті. Ол кісінің баласы Нұғман молда дегеніңіз күні кешеге дейін 80 әлі 90 жасап Түркістан қаласында қанша жылдар бойы адамдарды емдеп, ілім үйретіп өмір сүрді. Ол кісінің қалған ұрпақтары бар, соңында бәрін жалғастырып отыр. Сондықтан біз өзіміз білмейтін нәрсенің бәрі өмірде жоқ деп ойламауымыз керек. Ол кісілер ілімдерін ешқайсысында алып кеткен жоқ, бәрін лайықты деген жандарға қалдырды. Өкінішке орай кейде адамдар лайықты болып ары қарай ұстап кете алмайды. Сондай нәрселер бар. Мен жаңа ғана дем салып болып дегендей енді сіздермен аяқ астынан эфирге шығып қалдым. Сондықтан айып етпеңіздер, дем салып демекші, айналайын. Дем салдыруға келетін оқырман, сіздерге өтініш. Сіздер егер маған жай ғана консультацияға келе жатсаңыздар, осылай сұхбаттасу үшін келе жатсаңыздар, әрине қалаған киімдеріңізбен, қалаған жағдайларыңызға келе берулеріңізге болады. Бірақ сіздер өздеріңіз дем салдыруға келе жатып, бір жапырақ шүберек, бір жапырақ орамалды ұмытып кетіп, дәрет алмай келіп, мини-юбкамен келіп қалып дегендей, лямка көйлекпен киіп келіп қалатын әдетті қойыңыздар. Сіз дем салдыруға ниеттеніп келе жатырсыз ба, қорықпастан ақ, ұялмастан ақ ешкімнен кішкене етек жеңі ұзын көйлек киіңіз, бір жапырақ орамалыңызды ала келіңіз. Тағы да айтам, консультацияға келсеңіз, қалауыңызша киініп келе беріңіз. Ал дем салдыруға келесіз ба, орамалыңызды, көйлек жаулығыңызды ұмытпаңыз. Баршаңызға осы ескерту. Дәрет алуды ұмытпаңыз. Дәретсіз кезде келмеңіздер. Және мен үнемі ескертемін, кейбір нәрсемен біз айналыспаймыз. Ара, құмар, тағы басқаға түсіп кеткен ер азаматтарды бізге сүйретіп әкелудің керегі жоқ. Оның барлығын біз бұрынғы эфирлерде айтып қойғанбыз. Ырым, дуа, тіл, көз, тағы басқа көптеген онсыз да әйел затының проблемалары бар. Сол мәселелер бойынша, психологиялық проблемалар бойынша, басқа да ауру түрлері бойынша біздің орталықта ем жүргізіледі. Сондықтан сол мәселелер бойынша келгендеріңіз жөн болады. Айқын жын деген адамдарды да орталыққа қарай сүйрелеп келудің керек жоқ. Одан қалай арылу керектігін мен бұрын әбден түсіндіріп айтқанмын сіздерге. Сондықтан сол кеңестерді ала қойыңыздар, жасай қойыңыздар. Жоғары қарай жүрейін. Жоғары қарай жүрейін. Бала өз шашын жұлын есебі екен дейді. Психологиялық осының оның әртүрлі себептері болады. Жалпы біріншіден бір нәрсені тартып жұлудан ләззат алатындар болады. Мысалға кейбіреу тырнағын тістеп отырады ғой, содан да ләззат алатындар болады. Тартып жұлу осы сезім мүшелерінің әрқайсысы әр нәрсені ләззат алады. Тістелеу арқылы, тіс арқылы қанағаттандыратын болады кейбір сезімдерін. Өзінің сол секілді тарту, жұлу арқылы ләззат алатындар болады. Бұндай да баланы бұндай әдеттен арылту үшін ең жақсы оның қолына жұлуға мүмкіндік береді нәрсені беру керек. Немесе кейбір қалай деп айтылады, кейбір вакуумдық мөлдір қандай да бір пленка іспетті нәрселер болады ғой, толтырылып қойылған, басып қалсаңыз тырс-тырс етіп жарылатын. Сол секілді нәрсені берген дұрыс балаға, соны жару арқылы да ол біраз соған алаңдайды біріншіден. Екіншіден қолындағы өзінің баяғы реакцияларын, басқа бағытталған реакциясын сол нәрсеге бағыттайды. Немесе жалпы ойыншықтардың әр түрлері бар ғой, жұлып алып қайтадан орнына салатын, жұлып алып қайта орнына салатын әртүрлі ойыншық түрлері бар. Соны беріп, соған алдандыруға тырысқан жөн. Бұл таза психикалық себеп, оны қандай да бір қорқынышты, қатерлі нәрсе деп ойламаңыздар. Баланың бұл жерде ең маңызды нәрсе ойын алдандырып жіберу. Екіншісі сол саусақтары арқылы қимылдауға бейім болып тұрған, екпінді, белсенді қимылға бейім болып тұрған саусақтарының әрекетшілдігін қанағаттандыру. Сондай ойыншықтардың молынан тауып беру керек. Әсіресе өте көп гүлдер немесе ағаштардың жасанды түрлері болады, оларды жұлу кейде әжептәуір күшке түседі ғой. Сондай нәрселерді бергендеріңіз абзал. Күшке түсетін нәрсені жұлып назарында аударады және қолының қимыл әрекетінде қанағаттандырады. Одан соң ол баяғы әдетіне қандай да бір егер жазатайым қолы басына барса, дереу басқа нәрсеге назарын аударып жіберуге тырысқан жөн, қызықты нәрселерге. Одан соң арасында бір рет балалар психологына барып қоюыңызға болады. Бұл өзі баланың жасына да байланысты дүние. Қазір баланың жасы да басқасы да белгілі емес болғандықтан орта жолдан қойылған сұраққа осылай орта тұсынан жауап беруге тура келіп тұр. Қазір мен жоғарыға қарай өтейін. Тағы қандай сауалдар бар екен қарайын. Саламат Сайын Нұрханым, қамшымен емдеу тазалау баруға бола ма? Айналайын, қамшымен емдеу дейтін таза ем түрі болмайды. Егер адам
Құранмен оқып, дем салып отырған кезде, кәдімгі толыққанды Құран оқып отырғанда, ара-тұра қамшыны пайдаланса, жай контакт, байланыс үшін. Немесе ер адам әйел адамға қол тигізбейді ғой әдетте. Соның орнына сол қамшымен кішігірім әрі массаж, әрі кішігірім байланыс ретінде жасап отырса, онда болады. Ол жай ғана атрибут. Ал тек қана не Құран жоқ, не басқа жоқ, Құдайдың қатысы жоқ қылып, оның бәрін ысырып тастап, құр қамшымен емдеймін деген өтірікке сенудің керегі жоқ. Олай болмайды. Ем сол шариғатпен Құранның сүрелері арқылы жүреді, немесе шариғат қарсы болмаған емдердің түрлері бар ғой, дәрі шөптер арқылы емдеу, тағы басқа массаждың да өзінің рұқсат етілген түрлері бар, ол бөлек дүние. Ал тек қана қамшымен емдеймін деген ондай нәрсе болмайды. Енді ол массаж түрінің бір жай ғана массаж түрі ретінде барсаңыз, оның өзінде де бір керемет массаждың орнын алмастыратындай әртүрлі иірімдермен, әртүрлі әдістермен жасап жатса, жөні басқа. Ал бірақ біз қамшымен емдеймін деп көкала қойдай қылып сабап, одан соң ол адамдардың денесінің бәрі қатты кәдімгі іріңдеп өте ауыр жағдайларға ұшыраған, талай-талай гематомаға айналған жағдайларын естідік. Ондай сұмдықтардан аулақ болыңыздар енді. Әжептәуір жасқа келдік, әжептәуір ел болдық дегенде көзіміз, көкей көзіміз ашылды. Басқа да мың сан емнің түрі бар екенін білеміз. Сондықтан жүйесімен, ретімен болғаны абзал. Аса таяқпен ешкім жеке емдемейді, есіңізде болсын, ол да жаңағыдай ғана. Жаңағы жоғарыда айтылғандай ғана. Бұл сұрақты біз баяғыда мына сұраққа жауап беріп қойғанбыз. Сәлеметсіз бе, Айша Бибі атамыздың, Сүлеймен атамыздың емес, апамыздың шығарды. Сүлеймен Бахрайнның қызы деген ақпарат бар. Бұл қаншалық шындыққа жатса, ондай ақпарат жоқ. Ол дерек деп айтылады. Ақпарат деп сіз анау, мына елбасының осындай қызы бар екен деген ақпарат бар. Сол қаншалық шындық деп бүгінгі әңгімені айтасыз да. Ал атам заманға сонау 12-ші ғасырда өмір сүріп кеткен тұлғаларға қатысты ақпарат деген сөз қолданылмайды. Ол тұлғаларға қатысты сондай дерек бар. Немесе сондай ауызекі мәлімет бар. Ауызекі айтылатын әңгіме бар. Деп айтуға болады. Сол қаншалық шындыққа жанасады. Оның қасына барып көріп келген ешкім жоқ. Сүлеймен Бахрайнның үйінен Айша бибіні көрген адамның мысалы жоқ. Бірақ сондай аңыз бар. Ол аңыз. Құдай үшін аңыз бен ақпарат шатыстырмаңыздар. Аңыз деген сол пәлен ғасырлар бойы елдің санасында сақталып, жатталып келе жатқан дүние. Аңыз түбінде бір ақиқат болады. Мүмкін тура солай шығар, мүмкін басқа зеңгі баба шығар, мүмкін шынында да сол өзіміз білетін Сүлеймен Бахрайнның деп айтып отырса, мына жерде өзіміз білетін тұлғаның адамы, қызыма, негізінен Сүлеймен Бахрайнның емес, зеңгі бабаның деп айтылады ғой. Бұл жерде әңгіме әмбаранада болып отыр. Әмбарана алдымен Сүлеймен Бахрайнның жұбайы болғанда, ол кісі қайтыс болған соң зеңгі бабамен тұрмыс некелесіп тұрмыс құрған ғой, сол кісіге тұрмысқа шыққан. Сонда сол зеңгі бабадан туылған қызы екен Айша бибі дейтін бір сала аңыз бар. Одан басқа да Айша бибіге қатысты басқа да сала аңыздар бар. Тек сол бір ақ адамнан туғызып қоймайды. Басқа біреуден де аңыз деген сондай болады ғой. Аңыз деген әр салалы, әр қилы болады. Аңыздық сана дегеннің өзі сондай сана, фольклорлық сана дегеннің өзінің болмысы, бітімі сондай. Әр салалы көп нұсқалы болады. Көп нұсқалы, яғни көп вариантты. Сол көп варианттың біреуінде осындай вариант, яғни нұсқа бар. Сенген адам сенеді, сенбеген адам басқа нұсқасын таңдар. Одан жалпы өмірдің өңі өзгермейді. Қалай болғанда да сондай бір ұлық әуледей тақуа жандардың біздің тарихымызда өткені айқын. Біз бұл туралы жақсылап тұрып Яссауи тауының баспалдақтарында айтып қойдық қой. Айша бибі аңызын толығымен таратып айттық, зеңгі баба аңызын таратып айттық, Сүлеймен Бахрайни аңызын таратып айттық. Сондықтан бұрынғы жарқырап жайнап тұрған, тағы да сілтеме жасауға мәжбүрмін, осы парақшада ашылып тұрған 18 сағаттық Яссауи тауының баспалдақтары деген ғылыми танымдық курсымызды көріп алсаңыздар, осының бәрі бар. Рахмет. Қашқынбаев, көп рахмет. Ақылсыз сұрақтарға жауап қойын бермейміз, ешқандай мән мағынасы сауалдарға жауап бермейміз. Кішкене дұрыс сұрақтарды іздейік, төменге қарай өтейік. Қазір. Мына жерде сұрақтың басы да онша жоқ болып тұрған сияқты, немесе аяғы жоқ сияқты. 18 жаста бала талып қалады, арасында дем салып керек деп Құран оқуға тәсіппен ұрлап денесі көгеріп қалады, бола ма?
дем салу керек. Дем салған кезде тәспімен ұрсын деген нәрсе жоқ. Дем салғанда жай ғана дем сала берсін. Тәспімен ұрмаяқ, Құдай сақтасын, егер жын бар болса, тәспімен ұрмаяқ шығарады, қамшымен ұрмаяқ шығады. Жын деген өзі жаны қысылып кеткен кезде өзі айқайлап шығады ғой. Өткен жолы айттық қой мысалда. Тіпті жында шаруамыз жоқ, келген адамның өзіне сәл жеңіл болсыншы деген ниетпен ғана дем салып отырғанымыздың өзінде жай ғана ауырған жерін қолдарымызбен ұстап отырып дем салғанның өзінде ар жағына жын шырылдап айқайлап шыға келеді. Сол сияқты жын деген нәрсеңіз ол ұру соғуына байланысты емес мүлде. Жынды шығарудың бөтен әдістері болады. Тәспімен ұрып жын шығарыпты деген ондай нәрсе болмайды, шынын айту керек. Сондықтан кішкене білігі бар адамға барыңыздар, кім көрінгенге бармаңыздар. Жоқ, жынды шығарамын деп, мүмкін ол басқа шығар аурудың себебі. Талып қалғанның бәрінде жын бар деп ойламаңыздар. Бір тентек айтып еді өткенде, мен өзі қайта-қайта, ол талып қалуға түк қатысы жоқ. Көп ашулана беремін, менің ішімде жын бар ма деп. Жынсың ба деген келеді да. Сен жынсың ба? Қазақта осындай жақсы сөз бар. Жынсың ба деді ғой, өте дұрыс айтылған сөз. Жынды адам ешқашан өзін жынды екенін білмейді, және ол ешқашан жындымын деп мойындамайды ғой. Ешқашан жындымын демейді ғой. Сап-сау отырып, жайнап отырып, жұмысын істеп отырып, саудың тамағын ішіп отырып, жындының сөзін сөйлеген кезде адамға жынсың ба деген келеді еріксіз. Айналайындар, ашуланған адам бәріне жынданып қалды деп кім айтады? Сонда ашуды Алла Тағала не үшін жаратқан? Ашылануға болмайды деген өтірік, әбден психолог-психологтардың тықпалаған нәрсенің бәрін қоқысқа лақтырыңыздар деп сан мың рет айттық қой. Айналайын, ашу деген табиғи эмоция, ашу деген ең қуатты эмоция. Ашушаң адамдардан өте мықты адамдарда мықты қайрат бар. Ашушаң адамдар өте көп жұмыс тындыра алады, бірақ ашу дұрыс жаққа бағыттаса. Жай ғана бақыттауды үйренсең болды, басқа ештеңе де емес. Сол сияқты бала талып қалады екен деп тәспімен ұрғылап, жын бар деп жындығу деген ол бекер. Оның себебі басқа шығар. Алдымен дәрігерге көрсетіңіз. Дәрігерге көрсетіңіз, онсыз да дем салдырып жүргенсіз ғой, дұрыс. Арасында дем салу керек деген дұрыс. Демнің ешқашан зияны болмайды. Бірақ соншама көгіріп қалатындай етіп тәспімен ұрып отырып деген сөз. Әй, ол оны шашырамаған тәспіде мықты екен, негізі. Шашылып қалмаған тәспіде мықты екен. Жалпы ол дұрыс емес. Жалпы дұрыс емес. Ұрмай соқпай отырып та жақсылап тұрып Құранмен оқып дем сала беруге болады. Сондай ұрмай соқпайтын адамдарға алып барыңыздаршы, балаларыңыз азаптай бермей. Бір сұрақ бар екен. Бекет ата, Қараман ата, Шопан аталарыма зират етіп емес, зиярат етіп келдіңіз сіз. Зиярат. Зиярат етіп енді иглотерапия аламын ертеңнен бастап, атаға барғаныма 3 күн болды, енді иглотерапия бара берсем бола ма? Не қатысы бар? Екеуінің бір-біріне мүлде қатысы жоқ. Иглотерапия инемен емдеу, ол жай ғана ем. Зияратыңыз жай ғана зиярат. Екеуі бір-біріне 3 қайнаса сорпасы қосылмайтын мүлде бөлек дүниелер. Емді денеңіз үшін жасайсыз, зияратты рухыңыз үшін жасайсыз. Ары қарай жүрейік. Бала мәселесіне қатысты, мына 12-де кешкеден телефонда, болмаса телевизорда ойында отырады, өзі гиперактивный, тыңдамайды, не істесем болады деген. Бұрын біз өте көп жауап беріп қойғанбыз сұрақтарға. Балаларға қатысты қазір қоғамдағы бала тәрбиесі деген эфиріміз бар, қарап көріңіз. Дәл осы жағдайда осы өз өңіріңіздегі кабинеттегі психологқа апарып, бір өзіңіз жақсылап кеңес алсаңыз болады баламен бірге. Рахмет. Шуайынова, көп рахмет. Қайырлы күн Айнұр Абдасылқызы, біздің көзіміз ашылды ғой сіздің келген сабақтарыңыздан, аман жүріңіз деп. Алла разы болсын, пайдалана беріңіз. Шизофрения неден болады? Өте көп бұл сұраққа жауап беріп қойғанбыз. Рахмет, Күлбану, көп рахмет. Бұрын жауап бермеген сұрақтарға жауап береді. Жауап берген болсақ, сілтемесін жасап отыра тұрамыз. Ары қарай. Бауырларымызбен ұрсып қала береміз, бір-біріміздің сөзімізді көтере алмай қаламыз, бір-бірімізді сағынамыз, көмек керек болса көмектесіп тұрамыз, неге ұрсып қаламыз түсінбеймін. Өйткені сіз адамсыз, адам болған соң ұрсып қаласыз, болды, оның ешқандай құпиясы жоқ. Тағы да сол психологтардың ойбай, ешкіммен ұрсуға болмайды, адамның бәрі тамаша, адамның бәрі керемет, адамның бәрі идеалды, шыдасаң ешкіммен ұрсуға болады деген өтірігіне сенбей ақ қойыңыздар. Эмоцияңыз бар ма? Біреудің анау тірлігі жақпай қалады, біреудің мынау тірлігі жақпай қалады. Ұрсаңыз бір сәт ұрсыпсыз, жаман жақсының ашуы шай орамал кепкенше дейді. Айтып отырсыз, бір-бірімізге сағынамыз, бір-бірімізге көмек керек болса көмектесіп тұрамыз деп, болды емес па? Одан артық не керек? Сіз періштелік қарым-қатынасты қалайсыз ба? Жоқ, онда періште болуға тура келеді. Сіз адамсыз, пендесіз, пенде болған соң ұрсасыз. Онда тұрған не бар? Рахмет, Қуандықова. Көп-көп рахмет. Біліндіріңізге Алладан мың алғыс деді. Көп рахмет, Аллаға мың алғыс деді.
Астанада емшілеріміз бар ма? Бәріміз Астанада отырған жоқпыз ба жайқалып? 25 емшіміз бәріміз отырмыз ғой, бір үлкен орталықты ашып қойып ары қарай. Мейірбек, мен бұл мәселені сізге жеке кеңесте жақсылап тұрып айтқанмын. Рахмет, Нұргүл, аңыз айтыңызшы, керемет айтып жеткізесіз, түйсініп тыңдаймыз сізді деп. Қазір сұрақтарға қарап көрейік. Сұрақтардың ретіне қарап келерміз. Қалыңыз қалай, биоток дегенді қалай түсінеміз? Биоток дегенді түсінбей ақ қойсаңыз да болады. Өте көп адам, екінің бірі қазір әсіресе емшілік курсқа жазылып жатқандар биотогым бар деп, қайдан білесің деймін ғой? Қай жерге барып өлшетіп келдің? Қандай аппаратқа барып өлшетіп келдің? Ешқандай да өлшетпеген. Кәдімгі көп өтіріктің бірі, адамдарды сипасам рахаттанып қалады. Жалпы кім болса да, егер біреуді сипаса, біреуді сипаса адам рахаттанады. Өйткені біреудің энергиясы деген нәрсе бар. Адамдардың энергия, әрине ол жақсы адам болса, әрине бір нашар адам емес, былай қарағаннан осы құдай сүйер қылығы жоқ біреу болса, әрине ол сипамақ түгіл аулақ жүрсе екен дейсің ғой. Ал енді кішкене қарым қатынасы қалыпты дұрыс адам болса, кім болса да кішкене келіп әсіресе ашуланып отырғанда немесе бір жеріңіз ауырып бір қиналып отырғанда жайлап сипаса, кім болса сол рахаттанып қалады. Анау адам биотогы бар ма жоқ па, анау мынау, онда ешқандай проблема жоқ. Бәрі бірақтан неге? Біріншіден адам баласы жанасу арқылы біреудің энергиясын қабылдайды. Біреудің энергиясы біреуге керек. Жаңағы айтқандай өте бір нашар адам болмаса, қалыпты жағдайдағы адам болса, оның энергиясы біреуге керек. Біреудің энергиясы біреуге жақсы әсер етеді. Екіншіден адам сол арқылы психикалық тұрғыда қамқорлықты сезінеді, жанашырлықты сезінеді, жалғыз емес екендігін сезінеді. Ол адамға өте-өте қажет дүние ғой. Сол бір ғана жай ғана басынан сипау болсын немесе қолынан сипау болсын, баланы да босқа басынан сипамаймыз ғой. Сол арқылы қаншама нәрсе беріледі адамға. Сондықтан жай ғана біреу-біреуді жаяқ сипаса, ниеті түзу адам жай ғана қой кел, ауырып отырсың ғой, арқаң сипап берейін деп жай ғана еш нәрсені білмей бесмәсіне сипай берсе де адам әжептәуір қалады. Өйткені жанасу бар, энергия бар, біреудің қамқорлығы бар, психикалық жалғыздықтан арылу бар. Бір сәттің өзінде әжептәуір жақсы болады. Түк биотогы жоқ болса да. Ал енді биоток деген нәрсе енді қазіргі заманның сөйтіп тауып алған бір дүниесі ғой. Жалпы адамның бойында шынымен емшілік шынайы қуат бар болса, үлкен қуат бар болса, өтірік анамнан нәрсе емес, үлкен қуат бар болса, оның жалпы денесіне ол қуат қолы арқылы білінуі мүмкін. Білінуі мүмкін. Ол бірақ мына тұрып алып етіп қойсам болды, сонымен бәрі тамаша болады деген өтірікке сенудің керегі жоқ. Исламда сондай айдаладан қарап тұрып қолды өстіп жібере берсең немесе онлайнда жасай берсең бәрі тамаша болады деген ұғым жоқ. Адамның қолында қуат бар ма? Ол адаммен бойыңда болу керек. Өзіңнің бойыңда емшілік қуат қасиет болу керек. Оған қоса емшіліктің ілімін білуің керек. Анау сенің істеп жатқан дүние жын шайтан араласып кетпес үшін емшіліктің кәсіби білімін алған болуың керек. Бойыңда шынайы емшілік қуат болу керек. Оған қоса сенің тақуалығың болу керек. Осы үш болған кезде ғана сіз қолдың да қуатымен емдеймін деп айта аласыз. Оған дейін ол әңгіменің бәрі бос сөз. Қолдың қуатымен емдеу үшін жаңағы айтқан нәрсенің бәрін игеру керек. Сонда бұл нәрсе жай ғана қосымша болады. Алып бара жатқан, жарып бара жатқан, өзін өртіп жіберейін деп шыққан қуат делінбейді. Қуаттың кез келген түрі жоғарыда айтқанымыздай өзінің кәсіби іліммен, біліммен, ретімен шыға береді. Дем салу кезінде де шығады көп деген қуат. Сонымен қатар сондай тақуалығы, бойында сондай шынымен қуаты бар жандар, ілім білетін жандар қолмен де массаж жасау басқа арқылы шығарады. Неге біз массаж орталығын аштық? Өйткені біз өзіміздің Астанадағы қаншама шәкіртіміз осы күнге дейін қазір 20-30 болған шығар, 30-дан асып кеткен шығар. Солардың ішіндегі ең тәуірлеу дегендерін іріктеп алып, дұрыс дегендерін іріктеп алып, солардың бойында емшілік шынайы қасиеті бар екен белгілі болған, біздің емшілік курстан өткен, өзінің қабілеті бар екен дәлелдеген адамдарды іріктеп алып қыздарымызды, сөйтіп біз оларға арнайы массаж курсын оқыттық, үйреттік. Мен өз басым арнайы соларға жағдай жасап соны үйреттім. Неге? Өйткені олардың бойында қасиеті бар екені рас. Ендеше сол қасиет тек дем салу арқылы ғана емес, қол арқылы адамдарға берілсін. Онсыз да адамдар әртүрлі жерлерге бар массаж жасатады. Ал енді массаж жасатып тұрған адамыңыздың ішінде де өзінің жалпы энергетикасы нашар адам болса, ол сізге жаман энергия береді. Немесе өзі жалпы жаман болмағанымен аузында алласы жоқ, құдайымен шаруасы жоқ болса, ол тек қана физиологиялық тұрғыдан кішкене әсер еткенмен, ол жалпы толығымен денеңізді босаңыстап, толығымен өзінің оның емі мәресіне жете қоймайды. Сондықтан біздің қыздарымызға қосымша қолдың да қуатын шығарсын, адамдарға бұл жағынан да пайдасы тисін, тікелей жанасу арқылы да пайдасы тисін деп емшіліктің курсын арнайы оқыттық.
Соған қоса гирудотерапия, яғни сүлік салу, хиджама сияқты курстарды да оқыттық. Осы секілді осының барлығымен суджук терапия бар, білесіздер, рефлексо терапия бар бізде. Енді онымен невропатолог айналысады. Және инемен емдеу, ине терапиясы бар. Бұның барлығымен маман дәрігер айналысады. Және біздің қыздарымыздың арасында да медициналық мамандықты бұрыннан игергендері бар. Міне сол адамдар отырып шынында да демсалу барысында да, немесе одан кейін бөлек массаж жасау барысында да өзінің бойындағы табиғи қуатты пайдалана алады. Ал енді оның ілімін білмей көзін таппай жүрген адамдардың істеп шыққан тірлігінің көпшілігіне әртүрлі сыртқы күштер араласып кете беретіні рас. Шипа болмайды емес, белгілі дәрежеде шипа болуы мүмкін, уақытша болуы мүмкін. Немесе шипа бола тұра қосымша тағы да бір залалды жақтары да болып қалуы мүмкін. Оның барлығымен жай тұспалдап айтып отырмын, бұрыннан оқырмандарымыз біледі ғой, бұрын ол нәрсе туралы қаншама рет айттық. Сондықтан солай аспанда ұшып жерге түсіп жүретін биоток деген ұғым исламда болмайды, егер дін тұрғысынан келсек. Жалпы қолданыла береді, парапсихологияда жалпылама бар ол ұғым. Ол адамның бойындағы өзінен артылып басқан емдеуге жететін емшілік қуат деген сөз. Жалпы әйел затының бәрінде, мен үнемі айтамын, әйел затының барлығында кемінде 30 бен 50-дің арасында дейікші, 30-50 адамға жететін қуат болады. Ол анау күйеуге арналған қуат, балаға арналған қуат, ата енеге, қайыны қайынсіңлілерінің қас қабағына қарауға, коллективтегі қаншама адамдардың қабағына қарауға, күтімін жағдайын жасауға, тағы басқа, егер ұстаз болса шәкірттеріне беруге, шәкірт болса басқа да әртүрлі өзінің оқу біліміне басқаға жұмсауға дегенде өте көп әйел адамның бойында қуат болады. Ол қуат еркекте де болады, бірақ ол қуаттардың бәрінде қарымтасы болу керек. Басқалармен энергияны сіз тек беріп қана отырмайсыз ғой, алмасасыз да. Мысалы, жолдасыңызға қаншама жағдай жасайсыз, ол да ең болмаса ауырғанда ауырған жеріңізді қалап берсе де, ең болмаса жүгіріп барып дәрі дәрмегіңіз әкеп берсе де, тағы бір кішкентай ғана көмектемен болса да, көңіл күйіңіз көтеріп болса да көмектеседі ғой. Сол арқылы да сіз қаншама энергия аласыз. Осылай адам жалпы бір бірімен энергия алмасып өмір сүре береді. Әйелдің бойында жаңағы айтқандай қаншама адамға жететін энергия болады, бірақ емшілік қуаты қабілеті жоқ, тек қана өзінің қабілетімен өмір сүріп жүрген қаншама адамдарды ойбай сен емші болмасаң болмайды, саған бата берем бата берем, соны батаны алсаң болды, көкірек көзің ашылып кетеді деп жанын қинап тұрып емшілікке салған мысалдарды білеміз. Ондай жағдайлардан өте ауыр салдарға ұшыраған біраз адамдар болды. Неге ауыр салдарға ұшырайды? Өйткені оның бойына түк те емшілік қуат жоқ еді, ештеңе де жоқ еді. Біреулерге бәлкім жаңағыдай жеке басының мақсатына пайдалану үшін керек болған болуы мүмкін. Сенде осындай қуат бар, қасиет бар деп алдап бір екі сүрені оның өзі қисық қисық етіп үйретіп, соны айта берсең сала берсең болды адамдар жақсы болады деп үйретті. Адамдар азды көпті жақсы болады, кейбіреулер, өйткені біріншіден сүре оқылып жатады, екіншіден адам, мынау отырған адам, түк ойында емшілік қасиет жоқ адам өзінің қарапайым адами энергиясын береді. Қарапайым ең соңғы қалған құтқан энергиясын ана айтылған жолдасқа, басқаға, туған туысқанға, қайныға, коллегаға, әріптестерге жіберуге тиіс энергиясын бәрін соған сарқып береді. Одан соң өздері оңбай ауырып қайтып қалпына келе алмай қалған қаншама адамдар болды. Ондай адамдарда біздің емшілік курсына келіп қайтадан өздерінің бүкіл күш қуаттарын қалпына келтірудің жолдарын бәрін игеріп үйреніп, өздерінің шама шарқын бәрін біліп тазаланып реттеліп кетті. Сондықтан биоток деген нәрсемен ойнауға болмайды. Ол жұрттың бәріне бірдей қыран топан қып беріле берілген дүние емес. Өзі сол емшілік қасиеті бар адамдардың бойында болатын артық энергия. Мекен жайымыз күнде жарияланып жатыр. Мекен жайымыз күнде, тағы да қайталайын, жарияланып жатыр. Майлин көшесі 23 үй, өте оңай. Майлин 23, екі ақ сөзді естеріңізде сақтасаңыздар болды. Майлин 23, Астана қаласы, Астана. Біз қанша рет айтып, әрбір күн сайын видеоның соңында беріп отырмыз. Видеоның соңында әр күн сайын админның номерін беріп отырмыз. Маған қазір 90 айына дейін кезек жоқ. Менің қабылдауыма келем деп әуре болмаңыздар, бірақ 90-да болса да болады десеңіздер жазып қойыңызға болады. Тек қана админ арқылы. Ол үшін келіп кетіп әуре болдың керек жоқ. Бірақ мен сіздерге үнемі айтамын, осынша шәкірттерді не үшін тәрбиеледік біздер, осынша орталықты не үшін аштық? Қашан менің кезегімді күтіп сарғайып жүрмей-ақ? Қазір ауырып тұрған шығарсыз, қиналып тұрған шығарсыз, балаларыңыз ауырып жүрген шығар. Сол нәрсені соза бермей, келіңіздер де біздің шәкірттерімізге дем салдырып ем ала беріңіздер. Оларға да сол ілімнің барлығын үйретіп, өзіміз қадағалап отырмыз. Дәл осы орталықтағы адамдарға мен нақты жауап бере аламын, өйткені олар менің қадағалауымда. Ал өкінішке орай, бізде емшілік курсын оқып алып, былай шығып кетіп, басқа да нәрсемен айналысып, жинни шайтанның тірліктерімен айналысып кетіп жатқан адамдар болса,
Оны бізге мәлімдеп хабарлап тұрыңыздар. Ондай адамдардың егер емшілік куәлігін алып солай жасаған болса, біз ол куәліктерін қайтарып аламыз, жарамсыз етеміз. Ал егер емшілік куәлігін алмай, тек қана сертификаттермен жүріп сондай іс-әрекет жасап жатқан болса, олардың сертификаттары қайтарылады. Сондықтан, Құдай сақтасын, егер біздің емшіміз емшіліктің курсын бітірген, аты-жөні тұрған бізде адамдар сондай жайсыз нәрсемен айналысып жатса, онда хабарлаңыздар. Дайрект арқылы немесе басқа арқылы. Енді міне көрдіңіз ба, айнұр апке дуаланған сіңлімен бетін бері қаратуға көмек бере аласыз ба? Ақ қол гәкку дегендерге ұрынып қалған еді дейді. Енді бұл жерде дәл солар дуалады деуден аулақ болайық, басқа да дуалар бәрі болған шығар, дәл олардан ондай нәрсе бәлкім шықпаған шығар. Дұшпансыз адам болмайды, айналасындағы адамдардан басқа адам болған шығар. Бірақ дуаны қайтаратын нәрсе Құран аяттарымен дем салу деп айттық. Айтып отырмын, орталықтағы номер, осы видеоның соңына тағы да номерді қоямын. Админге хабарласыңыздар, осы жерде қаншама адамдар жұмыс істейді. Сол шариғаттың жолымен демсаудың бүкіл жолдарын үйренген, дуаны қайтарудың жолын, басқаны көз тигенді қайтарудың бәрін жолдарын игерген емшілер бар. Соларға қаратуыңызға болады. Бірақ админге жазыңыздар алдымен. Оралдан емшілер бар ма сен оқыған деді. Оралдан екі емші толыққанды кірсеміз деді. Бірі Гауһар, екінші емшіміз жақында ғана бізден тағы да білім жетілдіру курстан өтіп кетті. Ол емшіміздің аты кім еді? Ол өзі әрі терапевт, дәрігер болатын. Қазір арасында есіме түскен кезде айтамын. Оралдан екі бірдей емші бар, тізімде тұр ғой барлығы. Тізімді қарай салыңыздар, осы кішкене 25-тен сәл төменге түссеңіздер болды. 4-ші буын емшілерді біздің түлетіп шығарғанымызға көп болған жоқ қой. Мамыр айының бас кезінде ғана олар кетті. Сол біз тізімді мамырдың 20-сынан кейін жарияладық. Сол жерден қарап көріңіздер. Мен дәл осы публикациялардың ішінен емшілердің тізімін табасыз. Сол жерде Орал пәленше деп жазулы тұр. Екіншісін тағы да көреміз. Ой, рахмет, Қашқынбаев, көп рахмет. Сабақ офлайн қашан болады, неше күн болады? Қайсысын айтасыз, Ботагөз? Қандай сабақты айтып жатырсыз? Егер емшілік курс болса, жоқ, емшілік курсына бұлай мәлімет аламайсыздар. Емшілік курсына іріктеуден өткен адамдарға ғана мәлімет беріледі. Алдымен сол хабарландыру бойынша админге жазасыз, сұрақтарға жауап беріп, іріктеуден өтсеңіз мәлімет беріледі. Іріктеуден өтпесеңіз мәлімет берілмейді. Ал басқа нәрселер болса, басқа офлайн сабақтар. Тағдырды түзету тренингі, мысалға, бағдарлама тренингі өткен айда болып өтті. Келесі айда бәлкім өткізеріміз, бәлкім мүлде әзірше қоя тұрып, тамыз айында Алматыға барған кезімізде немесе Шымкент, Атырау, Ақтау тағы басқа қалаларға барғанда өткізетін шығарымыз. Офлайн курстарымыз қазір өзіміздің емшілік курстары өтіп жатыр. Біз білім жетілдіру курсын өткізіп жатырмыз. 5-ші буын емшілік курсын өткізіп жатырмыз. Сондықтан осы 2 айдың өзінде 2 үлкен курс тұр. Әзірге бұдан басқа офлайн курстар өткіземіз деп айта алмаймыз. Құран оқып дем салдырсам, жаурап дем түсірсек, не үшін болуы мүмкін? Оның 100-100 деген себептері бар. 100 деген себептері бар. Дем салдырсам болғанда, қанша да дем салады? Ол адам кішкене сіздің бойыңыздағы жасалған нәрсені көтере алатындай сағаттап дем сала ма? 15-20 минуттық күрсіппен ғана солай болып отыр ма? Өте көп жағдайда суықтық деген нәрсе дуаның белгісі болады. Алматыда бар ма емшілеріңіз? 40 емшілер бар. Алматы емшінің кені тізімде кемінде бір 30-ға жуық адам тұр Алматыдан. Тізімді қарай салыңыздар. Қайырлы күн. Қызылордада бар ма емшілер? Қызық, біздің оқырмандардың бәрі жаңадан келген оқырмандар ғой. Бұрын соңды біздің парақшада болмаған, біздің күнде қайта-қайта жариялайтын тізімдерімізді көрмеген, күнде күнде стористе беріп отырғанымыздан бейхабар адамдар сияқты. Бәрінің тізімі ашық, айқын, жарқырап, жарияланып, телефон номері, аккаунттарына дейін түп-түгел біздің парақшада жазулы тұр, сайрап тұр. Сол жерден қарай салыңыздар. Эфир сақталмайтын шығар. Ой, айналайын, тәжірибең бұда, көп рахмет. Алла разы болсын. Ол сіздің сенген-сенбегеніңізге түк қатысты емес, жырағым. Сен де сенбесең де ұратын нәрсе ұрады, дуаны айтамын. Сен де сенбесең де жасалады, дуаға сенбесең демек шариғатқа сенбесің, демек Құранға сенбесің, демек исламға, мұсылмандыққа сенбесің, өйткені пайғамбарымызға да дуа жасалған, демек сен пайғамбарға да сенбесің. Жарайды, сенбеуге хақың бар ғой, енді кім қай жолмен жүрем десе де өзі біледі. Қазалыда неміш бар ма дейді. Дәл осы 4-ші буында Қазалыдан оқып кеткен неміш бар. Жазулы тұр жаңағы біздің немізде, парақшамызда емшілердің тізімінде тұр ғой. Қызылорда Қазалы деп жарқыратып тұрып жазып қойғанбыз. Сәуле Нақпекова, қош келдіңіз. 2-ші буыннан едіңіз, ә, Сәуле? Ой, Ақтот, рахмет. Түсінде көріп едім дейсіз. Атырауда ініме дем салдырсам кімге барам? Ақмоншақ Бұңғалиева деген ең жақсы емшіміз сол жерде отыр Атырауда.
Оның да тізімі сол өзіміздің парақшамыздан табасыз. Ақмоншақ Дыңғалиева. Өткен жылғы шамасы, енді олар бірінші буында болды. Өткен жылғы 7-ші шілдеде жарияланған тізімді қарап көріңізші. Біздің осы парақшадан сәл төмен түсіре берсеңіз жетесіз ғой. Соған сырғытып қоя салсаңыз жетесіз. 7-ші шілде. Ақмоншақ Дыңғалиева. Сәлеметсіз бе, орталықтағы емшілерге жазып қоюға болады ғой, рахмет сізге дейді. Болады әрине деп шырылдап жатырмыз, болады. Шымкентте бар ма емшілеріңіз деп қыдырып жүрген тағы бір оқырман айтады. Миллион емші бар ғой Шымкентте. Қазір. Анаңыздың келіне деген қатынасың сіздің қарым-қатынасыңызға түк қатысы жоқ. Айналайындар, сенбеңіздер. Өтірік псевдопсихологтардың сандырақтарына сенбеңіздер. Анаңыздың келініңізбен қарым-қатынасы ол сол екеуінің проблемасы. Сізге не қатысы бар оның? Сіздердің басқа біреумен қарым-қатынастарыңызға айдаладағы екі адамның қарым-қатынасы не қатысы бар? Сіз әлдеқашан анаңыздан кіндігіңіз үзіліп, тұрмысқа шығып, өзімен өзі болып кеткен адамсыз. Өз үйіңіз бар, өз жайыңыз бар, өз проблемаңыз бар, өз энергетикаңыз, өз аураңыз бар, өз айнала ортаңыз бар. Не қатысы бар сіздің анау шаңырақтағы анаңыз бен келініңіздің арасында қарым-қатынастың? Жаза тайым, Құдай сақтасын, солардың біреу-міреу дуа кеш болып шығып, мына жақтағы адамдарға бір нәрсе жасап жатса, азды көпті қатысы болуы мүмкін. Әшіңнен әшің қатысы болмайды. Байланыстырмайтынды байланысып, сенің басындағы жағдайды, сенің басындағы проблеманы, сенің өзіңнен емес айдаладағы біреуден іздейтін псевдопсихологтарға сенбеңіздер. Сіздің қарым-қатынасыңыз сіздің проблемаңыз. Әкеші, анаңыз бен келінің қарым-қатынасы олардың проблемасы. Қатысы жоқ бір-біріңізге. Бұндай жағдай психосоматика деген жүрмейді. Біздің эфирді тұрақты түрде қарап отырған болсаңыздар, өте сауатты болып кетер едіңіздер. Бұндай сұрақты ешқашан қоймасаңыздар. Анекдот айтайыншы. Мана біреуіңіз аңыз айтыңыздар деп едіңіз, ал мен анекдот айтайын деп отырмын. Анекдот деген нәрсе, осымен неше рет болса да қайталаймын. Анекдот деген қыран топан күлетін нәрсе емес. Анекдот деген сөз ғибратты әңгіме деген сөз. Бір мысқал ғибраты бар, қызық бір дүние. Сондай бір ғана мысқал ғибраты бар, жай ғана езу тартар әңгімен айтайын сіздерге. Ол мынадай. Бір әйел күйеуін айтады деді. Сендердің жұмыстарыңа жаңадан келген хатшы қыз дейді. Соның бастықпен арасында бірдеңе бар дейді ғой деп. Сөйтсе күйеу айтатын көрінеді. Ол сол бастықтың проблемасы деп. Ол хатшы қызың да соған кетер емес деп айтып жүр жұрттар десе. Ол сол хатшы қыздың проблемасы деп айтады деп күйеуі. Әй, сенің де соғызға көз салып жүрген бар екен ғой десе, ол енді менің проблемам деп айтатын көрінеді күйеуі. Сол айтпақшы, анаңыз бен келініңіздің арасындағы нәрсе ол солардың проблемасы. Ол келіп анау кеңістікте шыр айналып келіп, басқа жер таппай қалып, келіп сіздің әулетіңіздің ішіне кіріп кетпейді. Психикалық тұрғыдан, ой ми тұрғысынан байланыстырмаңыздар. Байланысу мүмкін жалғыз ғана жолын айтты, ондайдан Құдай сақтасын. Өзімен өзі жүрген бірін бірі алысып берісіп жеңе алмай жүргендер болса, демек олардың арасында басқа зиянкес арқылы бір біріне әсер ету деген нәрсе жоқ. Бар болса әрдеқашан бұл қарым қатынас бір жақты болып қалуы мүмкін еді. Біреулер үшін залалды аяқталуы мүмкін еді. Демек бұл тап таза психикалық қарым қатынас. Адамдардың бір бірінің ұнамайды, адамдар бір біріне болады ондай жағдайлар. Болмысын ұнатпайды, іс әрекетін ұнатпайды, көңілінен шықпайды, үйретсе де үйрене алмайтын кездері болады. Иә, ұнамайтын бір бірін ұнатпайтын адамдар болады. Сосын көптеген өтіріктің бірі адамдардың бәрі жақсы деген нәрсеге сенбей қойыңыздар. Адамның бәрі жақсы емес. Дін олай демейді. Адамдардың ішінде туғаннан нашары да болады. Нәрестенің сәбидің бәрі жақсы деген де ұғым жоқ. Балалардың арасында да кішкентай кезінен енді сәл қаны бұзықтау, сәл нашарлау болатыны болады. Баяғыда бір аңыз айтып қой, естеріңізде бар ма? Осы манаға аңыз айтыңызшы деген сұрақты да бір қанағаттандырып жіберейікші. Алла тағала үнем періштерге айтады екен. Бұл енді ислами аңыз. Үнем періштерге айтады екен. Менің хикметтерімнің сырына ешқашан жете алмайсыңдар деп. Бір күні Алла тағала Әзірейілден сұрайды ғой. Жаналғыш періште Әзірейілді бәріңіз білесіздер. Алла тағала Әзірейілден сұрайды. Дүние болғалы мың-мыңдаған адамдардың жанын алдың. Сонда менің бұйрығыммен дейді. Сонда бұйрықты орындамай, біреу-біреуге жаның ашып, қалдырып қойған кезің болды ма? Тірі қалдырған кезің болды ма деп. Әрине Алла тағала онсыз да біліп тұр бүкіл ахуалды, бірақ сонда да болса, ғибрат үшін, сынақ үшін қойылып жатқан бұл сұрақ. Сонда Әзірейіл періште айтқан екен. Ол рас деп. Бір екі рет қатты жаным ашыды деп. Екі адамның жанын аларда қатты жаным ашыды деп айтады деді. Біріншісі дейді,
бір кеме теңіздің ортасына шыққанда сол кемені суға батырып, кемедегі барлық адамдардың жанын ал деп бұйырғаныңызда дейді. Сол кемені қираттым, суға батырдым, барлық адамдардың жанын алдым, бірақ кеменің бір сынған тақтайына жабысып, шырылдап келе жатқан кетіп бара жатқан бір жасар баланы көріп, жаным ашып, ай Құдай, мына адамдардың бәрі күнәһар болса да, дәл осы нәрсе күнәһар емес шығар, деп жаным ашып соны тірі қалдырып едім дейді. Бір бұйрығыңызды орындамаған осы болды дейді. Екінші рет жаным ашығаны дейді, баяғыда өзін дейді, Құдаймын деп жариялап, Мысырдағы перғауындар біреу ғой, Иран бағы деген бақты салғызып, мен жер бетіндегі жұмақты орнатам деп сол бақты салғызып, 20 жыл өмірін бүкіл байлығын соған құйып тұрып, сол бақты салғызған Намрут деген Құдайдан безген патшаның дейді, сол тақты, сол жаңағы салғызған бағының босағасынан аттап кіре берген кезінде жанын алдып бұйырған едіңіз ғой. Сонда сол байқысқа жаман жаным ашыды деп айтады деді. Қанша жыл бойы бүкіл дүние мүлкін, қазынасын, сарып етіп үмітін артып, дүниеде жоқ бір таңға жайып бақты орнатып еді. Ең болмаса соның бір рет өзін көзімен көре алмады ау деп, сол босағадан аттаған сәтте жанын алуын алдым, бірақ соған жаным ашыды деп айтады деді. Сонда Алла Тағала айтқан екен, көрдіңдер ме, менің хикметтерімнің сырына жете алмайсыңдар деп айтып едім ғой сендерге. Сенің баяғы, әй қайдам, дәл осы баланың күнәсі жоқ шығар деп, жаның ашып тірі қалдырған бір жастағы нәресте сол Құдайдан безген Намрут еді ғой деп. Өзін Құдаймын деп жариялап, жер бетіндегі жұмақты орнатам деп Иран бағын жариялап, дүниеде болмаған дінсіздіктің ұрығын шашқан Намрут патша сол еді ғой деп айтады деп. Демек, Алла Тағала кейде болуы мүмкін нәрселерден де солай сақтайды екен. Сол кішкентай ғана нәрестенің бойында да зұлымдықтың, діннен безгендіктің ұрығы бар болғандықтан жанын алуды бұйырған екен. Оған ұқсас аңыз біз бұрын талай рет айттық қой, Қызыр пайғамбардың Мұсаның сұхбаты туралы аңызда да бар еді. Сонда Қызырдың мысалға кетіп бара жатып, жайдан жай ойнап жүрген екі баланың кішкентай әп-әдемі екі баланың біреуін шақырып алып, мойнын жұлып тастайтыны бар еді. Кәдімгідей басын жұлып тастайды. Сонда шырылдап тұрып, Мұса пайғамбар сұрайды ғой, бұл не сұмдық, мұнда не деген қатыгезсің сен деп. Сонда ол жерде енді екеуінің жолы екіге айырылады, бірақ жаңағы Қызыр пайғамбар түсіндіріп кеткен кезде айтады ғой, Алла Тағаланың маған берген ілімін сен білмейсің, саған берген ілімді мен білмеймін деп. Бұл да Алланың берген құпия ілімдерінің бірі дейді. Бұл бала өскенде дейді, бұл бала дейді, өте бір ізгі ниетті тақуа жандардың отбасында өсіп келе жатыр, солардың қазір жалғыз баласы дейді. Бірақ бұл бала өскенде діннен безген, нағыз Құдайдан безген болып, бала өзі сүйікті болғандықтан әке-шешесі соның айтқанынан шыға алмай, әке-шешесін діннен бездіріп, бір пайғамбардың ұрпағын үзетін еді дейді. Әке-шешесін діннен безуіне себеп болатын еді бұл тірі болғанда дейді. Алла Тағала оның жанын алуды бұйырды. Есесіне сол ата-анаға өте бір зиялы тақуа қызды нәсіп етеді деді. Ал ол қыздан болашақ пайғамбарлар дүниеге келеді деді. Міне, сондай жағдайда қарасаңыз кішкентай ғана ойнап жүрген 1.5-2 жасар бала, бірақ оның да бойында зұлымдықтың ұрығы бар болып тұр ғой. Сондықтан ол осылай етуді бұйырған екен. Енді бұл жерде мен айтайын деген бір ақ нәрсе, барлық адам тамаша, барлық адам керемет, жұрттың бәрі керемет жаратылады. Тек сенің ғана қарым-қатынасың дұрыс емес. Сен қарым-қатынасы түзетсең болды, бәрі тамаша болады. Сен ойын түзетсең болды, дүние гүлденіп кетеді деген сияқты өтіріктерге сенудің керегі жоқ. Тағдырды олай түзетпейсіздер. Тағдырды түзету жөнінде біз енді айттық қой, бағдарламамызда көп деген өтірік ойлардан арылу, көп деген жалған кедергілерден арылу дегеннің қалай болатынын бұрындары жүйелеп-жүйелеп көрсеткенбіз және қала берді. Сол баяғыдай теп деген осы парақшада өте көп жүйеленген ақпарат тұр. Сол нәрсенің өзін тегін күйінде пайдаланып, сіңіріп, қайта-қайта оқып, қарап, ретімен жылжып отырсаңыздар, қаншама нәрсе өзінен өзі реттеледі. Энергетикаңызда реттеледі сөз жоқ, миыңыз санаңызда реттеледі, эмоцияңызда реттеледі. Мыңдаған адамдар жазады дайректке, сізді тыңдасам жан дүнием тынышталып қалады деп. Қаншама адамдар, Құдайға шүкір, бос нәрсеге сенген екенбіз, қанша рет адасқан екенбіз, солардың бәрінен құтылдық шүкір деген ақпараттарыңызға деп айтып жатар. Сондықтан бар нығметті пайдалана беріңіздер. Осы парақшаның жаңадан келген құрметті оқырман, осы парақшаны кәдімгі лентаны жылыстырып жіберіп жақсы білесіздер ғой сіздер. Сіздер менен де бұрын парақшада отырған адамдарсыздар, жалпы инстада отырған адамдарсыздар. Сондықтан жылыстырып жіберіп, ең соңына жетіп алып, ретімен қарасаңыздар, өздерің үшін көп жақсы нәрсе аласыздар. Ең тегін өздерің үшін көп жақсы ақпарат алыңыздар. Мүмкіндігінше жаныңызға да пайдаланыңыз, рухыңызға да пайдасы тисін, тәніңізге де пайдасы тисін. Соны реттеп, ойды да, жанды да, рухты да реттеп, қызығын көріп, бұйырса, бәріміз аман есен бірге өтінеге жетіп алайық.
осы сөзді айтсам барлығы күлетін еді. Мен бұны студент кезімнен бастап айтамын, сөйтсем бәрі күлетін, қойшы неге өйтіп айтасың. Мен айтамын, аман есен о дүниеге жетіп алайық деген сөз әйтеуір күнім өтсе болды деген сөз емес қой. Ол деген Алланың аманат берген жанын былғап бүлдіріп алмай, жазатайым енді тіршілікте кірлетіп алсақ, бүлдіріп алған жеріміз болса қайтадан тазалап, қайтадан баяғы таңғышықтай қалпына келтіріп, анау мынау қиянаттан сақтап, үйтіп бүйтіп бір бірімізге демеу болып, бір бірімізге аман есен сол баяғы әлімсақта анттасқан асыл рухтар демеу болып, қайтадан Алланың аманат жанын өзіне таза күйде тапсырсақ деген сөз ғой. Аман есен о дүниеге жетіп алайық дегеннің астарында сондай үлкен мәнісі жатыр. Жақсы, аман болыңыздар. Мен бүгін жұмыс арасында аяқ астынан қосылып кеттім, жұмыс формасымен шығып кеттім, оның ешқандай оқасы жоқ деп ойлаймын. Сұрақтарыңыз болса, келесі эфирлерде жауап береміз. Эфирлерде кездескенше аман болыңыздар. Айтпақшы, ең тамаша сұрақ, өте көп қойылып жатқан биоэнергомассажер туралы сұраққа тағы да жауап. Тағы да саламын адресті, Майлин көшесі 23 үй болды, массаж орталығы деп сыртына массаж шидама орталығы дейді. Бар, барлығы да бар, жұмыс істеп жатыр, келіп қатысып, алып, емін алып, қызығын көре беріңіздер. Шын мәнде мың түрлі дертке дауа, өте тамаша, өте тиімді аппарат екен рас, бәрімізде көріп, көзіміз жетіп, көңіліміз сенгеннен кейін алғанбыз. Барлық тұрғыдан, былайша айтқанда қалалық тұрғысынан да, басқа жағынан да пайдасы мол екен рас. Жақсы, аман есен болыңыздар.